Армысыздар, эфирде сұхбат бағдарламасы, сіздермен бірге Ернар Тайжан. Биыл жер кодексінің жекелеген нормаларына жарияланған мораторийдің мерзімі аяқталатыны туралы Ақорданың баспасөз қызметінің твиттер парақшасына жарияланған болатын. Ал үкіметтің кеңейтілген отырысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев жер комиссиясының жұмысын қайта жандандыруды тапсырды. Бүгін президенттің тапсырмасына сай комиссия алғашқы отырысын өткізді. Комиссия құрамына кімдер енді, алдағы уақытта жер реформасына байланысты қандай өзгерістер болады? Бұл туралы бүгін біз студияға жер реформасы жөніндегі комиссия мүшесі Шопан Ата қой өсірушілер қауымдастығының төрағасы Алмасбек Садырбаевты шақырып отырмыз. Алмасбек мырза, қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Иә, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс. Енді жерге қатысты үнемі мәселелерді өзіңіз көтеріп жүрген азаматтардың бірісіз. Бүгін комиссияның алғашқы отырысы өтті. Қандай мәселелер көтерілді және де өзіңіз қандай ұсыныстармен бардыңыз? Енді біріншіден бір ұнаған жағы бұл бүгінгі отырыстың. Бұл ашықтық. Барлық болып жатқан дүние басынан аяғына дейін егжей-тегжейіне дейін телеканалдардан беріліп жатты. Тікелей эфирде және әлеуметтік желіде. Бұл жерде біреу бұғып бірдеңе жасады, бірдеңе деді, біреу айтты, айтпадым деген жоқ. Бәрлігі ашық жариялы тұрды. Бір. Екінші, енді бұндай ел жиналғаннан кейін әрине ой пікір өте көп. Иә? Әрбіреусі тұлға, былайша айтқанда әрбіреусі бір талант иесі. Иә? Мен әрбіреусін сыйлаймын. Бір ескеретін дүние, осындай дүниені, осындай заңдарды қабылдағанда сол кісілер нақты кәсіби мамандардан, орысша айтқанда профессионалдардан жөнін сұраса. Әйтпесе, енді бүгін қалжыңдадында бұйыртса опера және балет театрының жанынан тағы бір совет ашылайын деп отырмын кеңіз. Енді сол жерге барайық депші. Былай қарасаң енді солайда, шынымен де ол жермен жұмыс кім жасап жатыр? Соның пікірін білгеннен кейін, соған не керек, соның шаруаның жағдайын жасағаннан кейін, бұны арғарай заңды қабылдайма жағы, не жасайды ол келесі дүние. И ең басты дүние, 16 жылы митинг болғанда, жер митингтары болғанда, сол кездегі негізгі талап, қазақтың жері шетелдіктерге сатылмасын, жалға да берілмесін деді. Оған президент Тоқетерін айтты, енді мөрін басып шығарса болды. Басты дау қоғамдағы сол болған. Бірақ бүгінгінде біраз алып қашпа пікірлер бар. Соған жарнамалап, қазақтың жері қазаққа да ешкімге де берілмесін дейді. Мен бәрін де айтам. Бүгінгі мен сіздердің де эфирларыңызды пайдаланып айтқым келетін. Құрметті қауым, сол 16 жылғы видео фото материалдарды маған көрсетіңіздерші. Сол жерде қазақтың шаруасына жер берілмесін жеке меншікке дегенді көрсетіңіздерші. Сонда бәлкім мен келісермін. Содан кейін кішкене бұрмалау бар. Тіпті сол қазақтың жерін қазақтың шаруасына қимайтын енді бір мүдделі топтар дейміз, кімдер бар, сондай дүниелер бар. Сол. Түсінікті, енді комиссия жұмысына көңіліңіз толды деп айтуға болады ғой. Алғашқы отырысында. Жоқ, ол алғашқы отырыс басталды, бісмілләсі айтылды, енді ары қарай көреміз. Түсінікті. Енді сіз сонда жерді сатуға қарсысыз ба? Жоқ, мен жерді сату деген терминді қолданған дұрыс деп есептеймін. Жердің жеке меншігі. Мен қазақтың жері, қазақтың шаруасы ие болу керек. Өйткені осы 30 жылда мен қазақтың жерінің жеке меншігіне мен, басқа қазақпенен. Қазақтың жері қазақтың жеке меншігіне. Неге? 30 жыл бойы біз жерімізді тоздырдық. Гумустық құрамы 55%-ға түсіп кетті. Жер ана дейміз, жер ана болсақ, біз онда анамызды қадірлейік, біз оның қадірін кетірмейік, қасиетін кетірмейік. Бүгінгінде мен 30 жылдың саясаты жердің иесі болмағаннан кейін елдің бәрі тек қана тұтынып, ана жердің бүкіл нәрін сорып атыр. Байы болсын, қайсысы болсын, бағланы болсын. Жердің бәрі нәрін сорып, тек қана белшесінен байлыққа батып атыр. Ал қалада қаңғырып жүрген миллион қазақ соңғы 10 жылда қалаға көшіп кетті. Неге? Ауылда ол тарақтай жері жоқ. Ауылдағы жерді ала алмайды. Ауылдағы жердің әңгімесі көп болды. Өйткені оны ұстап тұрған түгі жоқ. Сондықтан да бүгін қалада қаңғырып, былайша айтқанда грузчик болып, былайша айтқанда жаңағы охранник болып жүрген біздің қазақтың балалары. Соларды ауылға қайтаруымыз керек. Ауылға қайтару үшін біз оларға нақты, тұрақты бірдеңе беруіміз керек. Өзгермейтін мемлекеттің саясаты болсын, мораторий болсын, 5 жыл сайын өзгермейтін бір түп қазығын беруіміз керек. Ал экономиканың төл атасы, ол Адам Смит деген болған, 1600 жылдар айтқан, нарықтық экономиканың түп қазығы ол жеке меншік құқығы. Ол біздің ата бабамызда да болған.
біздің бабаларымызда бәленбай жер, бәленбайдың әулеттікі, бәленбайдікі, анау түгіленбайдың сайы, анау бәленбайдың жайлауы, қыстауы деген біздің бабамызда да болған. Сондықтан жердің иесі болған. Сондықтан да жерді қадірлеп қастерлеуіміз керек. Қадірлеп қастерлеу ол сенің анаң ғой. Менің анам деп сен қастерлесін. Біреудің анасын қастерлемессің. Өзіңдікіне. Сондықтан да жердің, қазақтың жердің иесі болу керек. Ол қазақтың шаруасы болу керек. Басқа мен шет елдік ешкімді айтып отқан жоқым. Әрине, баламада болу керек, әрінде жалғалу болу керек, бірақ ішінде қазақтың шаруасы, мен мына жерге менің ұрпағым осы жермен айналысады десе, мен ұрпағыма қалдырам десе, ол жеке меншікке айналдыруға құқығы болу керек оның. Демек, мұрагерлікке қалдыру керек десе. Әрине, бізде бір жоғалтып алған қасиетіміз ұрпақтар сабақтастығы. Бәленбайдың әулеті ұста, Бәленбайдың әулеті шебер. Бәленбайдың әулеті диқаншы, Дәуленбайдың әулеті жылқышысы Бәленбай. Сондай біз ұрпақтар сабақтастығынан айырылып қалдық. Неге? Өйткені жер туралы болсын, кез келген заңды күнде қопарады да тастайды. Әсіресе популизм деген дүние қазғаптап кетті. Әгі жер ана, жерді сатқаның, анаңды сатқаның деген құр жалаң ұранменен. Сіз білесіз ба? Әлемде төрт ақ қана мемлекетте жер нарқы жоқ екен. Төрт па? Бес. Солтүстік Корея, Республика Конго, Остров Конго, Тәжікстан, Белоруссия және Қазақстан. Жердің нарқы жоқ. Сонда біздің теңіміз сол ма? Бүкіл әлемде жердің нарқы бар. Бізде жоқ. Сондықтан да шығар біз 30 жыл бойы ауыл шаруашылығын тізеден әлі көтерілмей жатқаны. Алмазбек мырза, осы ұсыныстарды бүгін айттыңыз ба, отырсыз ба? Мен осы ұсыныстарды айттым, әлеуметтік желіде парақшамда салып қойдым. Мен бұл ойымнан қашпайым. Бұл үйткені әлемдік тәжірибе. Неге біз демократия, сол кейбір жігіттерге таңғалам, демократия туралы айтады, демократия деген ол батыстың үлгісі. Неге біз демократияны аламыз? Неге біз Toyota, Mercedes-ті аламыз? Неге біз құрылыстарда, техникада Илон Маскті пір тұтамыз? А неге біз онда жер құқығын әлемдік тәжірибені алмаймыз? Неге біз анау архаизм неде жүреміз? Анау өткен шақта, жағы төрт мемлекетпен тең бол. Сондықтан әлемдік тәжірибені алуымыз керек. Әрине, оны қазақшалауымыз керек. Бұл жерде қазақшалау керек, байларға келгенде. Бізде де латифундистар бар. Сол латифундистардың түсіне кіріп шықпасын. Мен 100 мың миллион гектар жерді мен емденем деген түсіне кірмесін. Оларға да, байбағланға да, қарапайым қазаққа да бір ғана мүмкіншілік болу керек. Шама мен шектеуіміз керек. 500 гектарға дейін ғана жер жеке меншік беру керек. Одан артық 1 гектар беруге болмайды. Әйтпесе, қазағымыздың тең жарын сатып алуға жарайтын құдайға тәуба бағландарымыз бар, бай бағландарымыз бар. Сондықтан сол әгі басқа біреудің мүддесінде кетіп қалмасын, қалған ұрпаққа да жер болсын. Түсінікті, демек тең-теңмен бөліп беру керек дейсіз. Жоқ, тең-теңмен емес. Егер мен жермен айналсамын деген қазақ болса, мен соны жеке меншікке аламын десе, міне мәсаған алу керек. Мен сізге қарапайым мысалды алып келейін. Қазір солтүстік бағдарламасы бар. Білесіз ғой, солтүстік жағымызда жер жау шақырып атыр. Міне, нақты дәлел, қазақтың жері ауылда бос қалып жау шақырып атыр. Ана көк көздер анау біздің жерде батыр. Сол жерге қазір өкімет 7 миллионға үй салып беріп атыр, жұмысқа кіргізіп батыр, тағы не шаруашылық асам десең жерінді беріп атыр. Ел барып атыр ма? Аяқ баспайды. Сол сияқылды ауылға да біздің қалаға, қаладағы ел аяқ баспайды. Сіз өзіңіз барасыз ба? Ауылға барамыз, жер бер десе 500 гектар, 1000 гектар. Әрине баратын. Беремін десе, тамаша. Бірақ әрбір қазағымыз сондайға жетсе. Жеке меншікке берсе баруыңызға болады. Бірақ сізге жалға беріп, ертең оны жалдан алып алу бір әкімнің қолында болса, онда ешкім бармайды. Дұрыс айтасыз, шыны керек, ауыл шаруашылығының жерлері көбіне бүгінгі таңда жеке адамдардың қолында. Енді бұл жерлерді қайтарып алуды қалай қолға аламыз мысалы? Ол үшін біріншіден мына механизм дұрыс керек, билік өз тарапынан. Жерді беруді, алуды, тексеруді барлығын әкімге беріп қойған. Сондықтан әкімнен оны алу керек. Толық цифровизация жасау керек.
космомониторинг, цифровизация, бәрлігін жасау керек. Онымен жаңағы әкім айналысып беру. Әкім немесе бір мемлекеттік қызметкер айналысқаннан кейін, ол жерде жемқорлық басқа дүниелер жаңағы алға баса бастайды. Сондықтан да әкімнің құзырынан жерді үлестіру беруді алу керек, оны толық цифрлау керек, бір терезе қағидасы болу керек. Бізде айыз ғызыка деген керемет бағдарлама бар. Әгін ашып қарасаңыз, қай жер бос жатқаны көрініп жатыр. Сон алды, сонға апарда тапсыр, 15 күннен кейін саған шешімін шығарып берсін, болды. Егердің, егер алмай жатырсың ба, саған салығын 50%-ға өсірсін. 50%-ға салығын өсіргеннен кейін сен өзің ақ өкіметке қайтарып бересің, немесе саған ол жер керек болса, 50%-ға жоғарық, 50 есеге жоғары салығын төлеп, мемлекеттің қамбасына жаңағы салық түсіресің. Оның өте қарапайым. Биліктен, жергілікті биліктен жерді үлестіруді алу керек. Оның қадағалауды алу керек. Түсінікті. Ал енді мына әр қазақстандыққа 20 сотық жер жаңағы алуға құқылы, иә? Иә. Осыған байланысты. Дейді, мыс заң бар, бірақ соған мұқтаж болып жүрген қаншама қазақ. Иә? Сол 10 соты, 20 емес, 10 соты жерге жете алмай жүрген. Енді былайша алсақ, әлемде біз 9-шы орындамыз, ауыл шаруашылық жері бойынша 6-шы орындамыз, егістік бойынша бәлен-бәйінші орындамыз дейміз. Бірақ байқұс қазақ 10 соты жер аламай жүр. Бұл енді парадокс. Оңген Қазақстанда бір екінші парадокс бар. Мал алайын десең, сенен сұрайды, жаңа алуға барғанда жерің бар ма дейді, жер алайын десең, малың бар ма дейді. Сондықтан ондай парадокстар көп. Соған осы жер комиссиясы, нақты мамандар сол жерде біз ұсыныстарымызды айтқанда соны қолдаса, ондай кемшіліктер болмас еді. Түсінікті. Алмазбек мырза, енді бүгінгі жер комиссиясына байланысты тағы да бір оққан жаңалығым бар. Мәселен, ауыл бюджетін ұлғайту керек дейді. Мәселен, сол жерден түсетін салықты ауыл бюджетіне үлестіру керек деген. Бұған байланысты ойыңыз қандай? Мен екі қолыммен қолдаймын. Осы заң бұл негізі, біздегі көпшілік қауым білмейді, бұл негізі революциялық заң. Төртінші бюджет ауылда қалу керек деген. Ол заң шықты да. Мына жергілікті кәсіпкерлердің төлейтін салығы ауылда қалу керек деген. Шықты, бірақ оны жергілікті шоғырлағы етектер басқаша бұрып алды. Жергілікті бюджетқа қалады, бірақ облыстың әкімінің шешімімен дейді. Облыстық мәслихаттың шешімімен дейді. Ал облыстық мәслихат кімді тыңдайды, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан бұл заң шығуын шықты, бірақ бүгін күнде бір не болып қалды, мазақ сияқты болып қалды. Ал оның жақсы неде, әрбір ауылдың әкімі өзінің ауылына көрші ауылдан кәсіпкерді тартар еді. Кел, маған дүкен ашшы. Өйткені ол салық, КПН дейді ғой, ИПН, индивидуальный подоходный, ол салық оның ауылында қалады. Оны әкім игереді. Оған көше салады, ол ешкімнің қолына қалады. Ол жемқорлық тәуекелдерін арттырмай ма? Жоқ. Ол жергілікті енді әкімді қарау деген ол кішкене оңайлау. Анау аудандағы облыстағының көкені қарау қиындау. Жергілікті жерге қалып атса, ол әкім мүдде болады өзінде кәсіпкерді қолдауға. Жайсыз ба, көрші ауылға кетіп қал. Сондықтан негізі дұрыс заң. Бірақ соның іске, біздің Қазақстанда жақсы заңдар көп. Бірақ соны жаңағы нақты істететін тетіктер болса шіркінай. Түсінікті, енді мынадай бір сұрақ қойыңызшы. Жалпы жер реформасына байланысты дау туған кезде кей осы шенеуніктер, жалпы осы жер сату жағына лобби болған адамдардың қатары бар, иә? Енді бүгінгі таңда жер комиссиясы құрылғаннан кейін осындай жаңағы орын алған жайттарға қайтпек керек? Негізі лобби деген сөз жаман емес. Әлемдеші, бірақ сол лоббиға келгенде де елдің мүддесінен кетпеу керекті. Белгілі бір адамдардың артында тұрған топтар бар, олардың өзінің мүддесі бар, бірақ ол топтарға қарама-қарсы келесі жақ бар ғой. Солар бұл әгі, мына ашық талқылаудың жақсы сол. Ашық қоғамдық талқылау, ашық эфирде жасау, оның пікіріне қарсы пікір айтасың, сонымен жағы қарама-қарсы бір әрекеттер жасайсың да, тек қана сондай ашықтық арқылы, осындағы бүгінгі форматтағы болған ашықтық арқылы жағы іске асатын дүние. Сондықтан енді ол үшін бәріміз еңбек етеміз сол үшін. Түсінікті, енді жерге қатысты президенттің өзі де талай мәрте айтып жатыр ғой. Мәселен, шетелдіктерге жер берілмейді деп. Жалпы, мына жердің мақсатты пайдалануына мемлекеттік қадағалау да керек деп айтты. Бұл жыл сайын өту керек? Жоқ, мемлекеттік қадағалау керек, бірақ сол қадағалаушыны
әкімнің астынан бөлек шығарып тастау керек. Үйткені жерді беретін әкім, қадағалаушының көкесі де қайтадан әкім. Сонда, жаңа айтқан әгі, беретінде, алатында, тартып алатында, қорқытатында, бәрін жасайтын бір адам болып тұрды. Сондықтан бұл әр тарапты болу керек. Түсінікті, енді сұхбатымызды қорытындылай келе, Алмасбек мырза, мына жер комиссиясынан алдағы отырыстарына не күтеміз? Өзіңіз жеке не күтесіз? Мен сенем, қайталап айтамын, біздің қоғамымызда осы бір ұраншыл болып кетті. Әгі Абайдың сөзін, мен өзім сөзімді бүгін Абайдың сөзімен бітірінде, қалың елім қазағым қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түстәу мұртың, жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май болып екі ұртың дейді. Бүгін біз қоғамға жаңағы жердің жеке меншігі дегенде бір қорқытатын, бір сондай қылып көрсетіп атырды, бір жалаң ұрандарды. Біз елдің көзін жеткізуіміз керек. Жердің жеке меншігі қазаққа, қазақ шаруасына жеке меншік ода қорқатын дүние түгірде жоқ. Бұл әлемдік үрдіс. Құр жалаң ұрандарды тоқтатуымыз керек. Жер ана, анаңды сатқаның, жерді сатқаның. Сен мәселені по факту айт. Шетелдің жағы басқа елдегі тәжірибені жағы қарайық. Ана жерде қаншама ағылшын тілін білетін, бір жағы мен қуанып отырмын жағы, ағылшын тілін білетін, басқа да жердің заңын білетін, сонда азаматтар отырсын. Отырда, олар өзінің пікірін айтпасын, олар ана ағылшын тілді білетіндер, ағылшынның бізге несін жағы, шетелдің бізге несін көрсетін, тәжірибесін көрсетін, көзімізді ашсын, басқа әлемде қалай екен. Әйтпесе жалаң ұраңмен қорқытып бітті. Сондықтан жалаң ұранды қорқытуды қою керек. Жер деген ол экономиканың жағы драйвері болу керек. Жердің түп қазығы, экономиканың түп қазы жеке меншікке сүйену керек. Но бірақ ол жағы басқа біреудің қанжығасында кетпеу керек. Және де мен тағы бір сұрайтыным, жер иеленуші үлкен нелер бар, латифундистар, агрегаттар, солар да түсінсін. Ана жерді біз бүгін күнде пайдаланып отырған, жалғалып отырған емденеміз деген түсіне де кірмесін. Сондықтан олар да жаңағы бір мәмілеге келу керек. Рас, біз қызығын көріп отырмыз, кәсіп жасап отырмыз, бірақ бізде 500 гектардан артық алмаймыз деп, олар да бір мәмілеге келу керек. Оларды жалпы бұл отырысқа шақыру мүмкіндігі қанша? Жоқ, олар отырды ғой жағымызда. Мына жағымда отырғанның 200 мың гектар жері бар, мына жағымда отырғанның 50 мың гектар жері бар. Жоқ, оларды да түсіну керек. Баяғыда ешкім жоқ кезінде, ана жерде отырғандардың бәрі анау елбасымызбен бастаған азаматтар ғой, бәрі ауылдан қашқанда олар сол ауылды сақтап қалды. Кейбіреуі ана Иван Адамыш Сауыр деген бар, ол жаңадан ауыл салды. Ол сол жерде жұмыс күшімен қамтамасыз етіп отыр, ол салық төлеп отыр, ол елін ауылын асырап отыр. Оларды да түсіну керек. Бірақ оларға, оларды түсіну керек те, біз мына жердің бәрін емденіп қалмаймыз. Хотя бы ұрпағымызға бір 500 гектар инфрақұрылымы, сол инфрақұрылымның төңірегінде бір маңызды жерлер бар, соларды сақтап қалуым керек, ұрпағыма кәсіп қылып қалдыруым керек деп. Енді солайда, соған оларды келу керек. Бұл комиссия бір қоғамның, жалпы қоғамның бір келісімге келетін комиссиясы ол, енді жер ана деп айтамыз ғой, осы жер кіндік болып тұрғаннан кейін, кіндік қанымыз тамған жер болып, бір қоғамдағы бір ауыз біршіліктің кіндігі болса деген бір қатты үмітім бар да. Рахмет, шымды пікіріңізге алғыс білдіреміз. Енді жер реформасына байланысты комиссияның жұмысы берекелі болсын деген тілегіміз бар. Абыройлы болсын, құрметті көрермендер, естеріңізге салайық, бүгін бізбен бірге сұхбат бағдарламасында болған Шопан ата қой өсірушілер қауымдастығының жетекшісі Алмасбек Садырбаев мырза болатын. Бүгін біз жер реформасына қатысты мәселелерді сөз еттік. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін әзірге қоштасамын. Амандықта жүздескенше.